саламатсыңдар ма балалар? Бүгін қазақ тілінен 25-ші сабақты өтетін боламыз. Ең алдымен арнамызға жазылып, арнамызда шыққан жаңа сабақтар жібер болмас үшін қоңырау шалуды басып қоямыз балалар. Сонымен бүгінгі сабағымызды бастайық. Өз көзқарасымды білдіремін. Сөз тіркесі. Сөйлемнен сөз тіркесін бөліп алуды үйренемін. 48-ші тапсырма. Сөз бен сөз тіркесін салыстырып көр. Олар бір-бірінен қалай ажыратылатынын айт. Үй, кеңей, бару, жайлауға бару, өшіргіш, өшіргішпен өшіру, пәтер, екінші пәтер. Жай сөзде ақпарат жоқ десем болады, ал сөз тіркесінде не істейтінін, қайда баратыны, неге істейтінін, неше зат, немесе нәрсе бар екені жазылып тұрады, немесе қандай зат екені, иә? Яғни сөз тіркесінде сөзден қарағанда ақпарат анықтау болады екен. 49-шы тапсырма. Әр қатарды өзіне ұқсас сөз тіркестерімен толықтырып жаз. Бірінші, мектептің ауласы, қаланың орталығы, өзеннің жағасы, ағаштың жапырақтары. Екінші, терең көл, биік үй, үлкен алма, дәмді тамақ, қызық кітап. Үшінші, екі ешкі, 10,000 теңге, 5 үй, 5-6 адам, 300 оқушы. Төртінші, ақыл айт, дәптеріңді әкел, тамағыңды дайында, бөлмені жина. Бесінші, тез оқы, жылдам жүр, жатқа айт, мәнерлеп оқы, көп отырма. Сөз тіркестерінің екінші сыңарлары қайсы таптарынан жасалған? Сөз тіркестерінің екінші сыңарлары бастауыш пен баяндауыштан жасалып тұр екен балалар бұл жаттығуда. Келесі 50-ші тапсырма. Сызбаға қарап сөз тіркестері туралы қорытынды жаса. Балалар, сөз тіркестері, біз бұл сызбаға қарап мынандай қорытынды жасай алады екенбіз, иә? Сөз тіркесі екі зат есімнен, сын есіммен зат есімнен, сан есіммен зат есімнен, зат есім және етістік екеуінен құралуы мүмкін екен, иә балалар? Келесі 51-ші тапсырма. Өлеңді көшіріп жазып сөз тіркестерін тап. Бесікті жатқа сатпайды, бабалар рухы сынады деп. Шаңырақты отқа жақпайды, киесімен ұрады деп. Кәп құмарылы. Бұл жерде балалар сөз тіркестері бесікті сатпайды, жатқа сатпайды, бабалар рухы, шаңырақты жақпайды, отқа жақпайды, киесімен ұрады. Өлең мазмұнын топта талқылаңдар. Балалар, бұл өлең қазақтың наным сенімдеріне байланысты жазылған екен. Яғни бесікті жатқа, яғни басқа біреуге сатпайды деген, ол үйдің басқа үйдің бесігін басқа адамға сатуға болмайды, яғни ата-бабалардың қарғысы тиіп, не болмаса, бір ауруға шалдығуы мүмкін екен. Келесі 52-ші тапсырма. Жұмбақтардан сөз тіркесін тауып, кестеге орналастыр. Кішкене ат пен үлкен ат бір қазыққа байлаулы. Айналса да мың қабат тілемейді айдауды. Екінші, бұйра тұлымы желмен ойнайды, қызыл мұрны жерге бойлайды. Балалар, біз бұл жерде сөз тіркестерін табуымыз керек. Бірінші, сын есім мен зат есім екеуінен құралған сөз тіркесін табуымыз керек. Бұл жерде сын есім мен зат есімнен құралған сөз тіркестері кішкене ата және үлкен ата сөздер екен. Келесі сан есім мен зат есімнен құралған. Бір қазыққа мың қабат. Одан кейін зат есім мен етістіктен құралған. Желмен ойнайды, жерге бойлайды. Жұмбақтардың шешуіндегі бір сөзбен мәтін құрастыр. Балалар, бірінші жұмбақтың жауабы сағат тілі болады екен. Ал екінші жұмбақтың жауабы сәбіз болады екен. Біз сәбіз туралы жазайық, иә? Сәбіз барлық жерде өседі. Сәбіз құнарлы таған. Адам ағзасында тез арада А дәруменіне айналатын көкөніс. Әсіресе балаларға өте пайдалы. Сәбіз шырынының диеталық және емдік қасиеті бар. Келесі 53-ші тапсырма шығармашылық үзіліс. Қошемет айту ойыны. Ойынның шарты екі бала бір-бірінің келбеті, мінезі, тағы басқа қасиеттері туралы сөз тіркесін кезекпен айтып, допты бір-біріне лақтырады. Мүдірмей тез айтқан оқушы жеңімпаз атанады. Балалар, сендер мынандай сөз тіркестерін айтсаңдар болады.
Әдемі көз, аққұба бет, екі қол, екі аяқ, он саусақ, қара шаш, жұмсақ мінез, қыр мұрын, қараторы бала, екі құлақ, қудай дене, томпақ дене. Аяқ жүреді, қол ұстайды, аяқ киеді. Және де өздерінің алып қосарларын болса, қосып жасаңдар болады балалар. Балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Арнамызға жазылуды ұмытпаңдар. Ең жақсы және толық жауаптарды тек біздің арнамыздан ғана таба аласыңдар. Сау болыңдар, балалар.